2017 жылдан бастап, биыл 24-ші жылма 7 жылдың ішінде біраз заттар заңда көрсетілген, ережеде де көрсетілгендер әлі жұмыс жасамайды. Ерте мына заңды қабылдап жұмыс жасайды деп біз қандай енді основаниеде сенеміз? Кішкене деген мына жерде былай болып тұр ғой, бір затты басқа затқа просто өзгертіп тұрмыз, атын өзгертіп тұрмыз, заты өзгермейді. Бұл жерде енді шулы мәлімдеме жасадыңыз деп ойлаймын, аты өзгерген мен заты өзгермей тұр деп. Мұқаш мырза, айтарыңыз болса. Әкімшілік жауапкершілікті тартылмайтын кезбен, бұл жаңағы ол сақталған конкурсный комиссияның жаңағы әкімшілік жауапкершілігі ол бар, ол қалды. Оның жаңағы басшысы жаңағыдай барлығы жауапкершілікке тартылады, оны жаңағыдай тартылмайды деп айтуға болмайды. Ал енді менің ойымша мұнша пессимистік көзқарас болмау керек деп ойлаймын. Менің ойымша бәріне айтып жатырмыз ғой, оны біз енді мына заң шығарушы орган болғаннан кейін бұның бәрі ашық талқылауда болған нәрселер барлығы. Оны ешкім аспаннан түсіріп жазып берген жоқ қой. Барлығымыз өзіміздің тәжірибемізбен өзімізде болған жаңағы істелген тірліктердің бәрі талқыланып жазылған. Менің ойымша негізінде енді күшіне енген кезде дұрыс өзгертулер болады деп ойлаймын. Мұқаш мырза, сұрақты төтесінен қояйыншы. Әлішер мырза айтқандай, аты өзгергенмен заты өзгерген жоқ, бұған келісесіз бе? Келіспеймін, конечно. Келіспейсіз. Себебі? Айтып жіберейін, жаңағы жауапкершілік бойынша мен басында эфирінде айттым. Мына жерде жауапкершілікте 207-ші статьяда бірінші бабында нақты жазылған должностное лицо деген, яғни мекеменің бірінші басшысы. Ал конкурстық комиссияны біз нені білеміз? Бұл үш адамнан көп, бір жерде үш адам, бір жерде жеті адам. Осын деген қалған алты адамы немесе деген екі адамы большинствосы ешқандай жазасылыққа тартылмайды. Себебі адам кодекс 207-де куапта прям кәдімгі жазылып тұр, должностное лицо дейді. Бұл бірінші мәселе. Екіншісі, жаңағы мен айтқан біраз заттар веб-порталда енгізілу керегі, бірақ жоқтығы. Қазіргі кезде мысалы обсужденияда протокол предварительного решения шығады ғой, алдын ала шешім, оған талқылау, өзін апелляция беру сол жерден, немесе 5 жұмыс күн ішінде бізде мысалы нәтиже шықты ғой шағымға деген жауап, ол жауапты 5 жұмыс күн ішінде біз деген жоққа шығару мүмкіндігіміз бар қағида бойынша финконтроль. Бірақ бұл 7 жылдың ішінде әлі қосылған жоқ порталға. Ертең мысалы мына өзгерістер болады, жақсы заттарды айтып жатсыз, бірақ ол қосылатын қосылмайтынына дейін бізде енді оптимист болу керексіз дейді. Бірақ енді біз көріп жатып практикадан айтып тұрмыз ғой, біз деген жоқтан шығарып жатырған жоқпыз. Мәселе суда болып тұр. Бұл панацея емес, бізде қадағалау жоқ, бізде исполнение жоқ. Ал оны жаңағы правилында біз қағиданда 2017-ден бастап биылға дейін 20-ден астам рет өзгерттік қой. Оны өзгеріс бізге шешімге немесе жақсы жағдай алып келмейді, мәселені шешпейді. Мына жерде қадағалау болу керек ең бірінші очередь.